Қайырлы күн, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Жылдың алғашқы бағдарламасын, рухани адамгершілік білім беретін өзін-өзі тану пәнінің мазмұны мен мақсатына арнағанды жөн көрдік. Еліміздегі барлық білім ордаларында міндетті түрде өтетін бұл пәннің ерекшелігі неде? Оның әдіс-тәсілдері қандай? Бүгін осы сұрақтарға жауап беретін боламыз. 1992 жылы еліміздің бірінші ханымы Сара Алпыс қызы бөбек қорын құрды. Қор 10 жыл көлемінде еліміздегі жетім балалар үйін аралап, оларға сондай-ақ аз қамтылған және жартылай отбасыларға материалдық көмек беріп келді. Мұндағы мақсат – балалардың қарны тоқ қылып, әлеуметтік жағдайын жақсарту. 10 жыл бойы көрсетілген көмек, яғни бұл адами тұрғыдан өте дұрыс. Ал бірақ Сара Алпыс қызы осы еткен еңбегін қорытындылай келіп 2002 жылы, яғни халықтың арасында жаңағы әлеуметтік жетімдіктің де азаймағанын, халықтың арасында жаңағы ата-аналар тірі тұрып балаларының жаңағы ата-анасының ажырасуы себебінен, жаңағы жартылай отбасында өсіп жатқан балалардың азаймауының себебінен, яғни осы рухани адамгершілікті, адамға көмек көрсетуді басқа бағытқа бұрсақ қайтеді деген мақсатқа келіп тірелді. Сол 2002 жылдан бастап, яғни біз адамдарды бірінші санасын рухани тұрғыда жан дүниесін өзгертсек, яғни осы қоғамдағы келеңсіз жағдайлардың болмайтын ескере келіп, Сара Алпыс қызы осы 2002 жылдан бастап рухани адамгершілік тәрбие, яғни өзін өзі тану бағдарламасы, білім бағдарламасы ретінде мақсатын өзгертті. Яғни ата-аналарды, қоғамды, ғалымдарды қатыстыра отырып, еліміздегі білім жүйесіне рухани адамгершілік білім беретін өзін-өзі тану пәнін енгізу мәселесі көтерілді. 2002 жылдан 10-шы жылға дейін ол алдымен тек санаулы білім ордасында тәжірибеден өтті. Оқу әдістемелік кешендер дайындалып, оның маңыздылығы тексерілді. Бала мен ата-ананың, қоғамның қабылдауы ескерілді. Сара Алпысқызының көздеген бір ақ мақсаты, яғни біз адамдарға тек қана асырап бағу емес, асыл тәрбиенің асырап бағу мен асыл тәрбиенің ортасын ашып қарастыру. Яғни бір күн ғана біз балаға қарын тойдырып, бір күн ғана көйлегін көгерту, бұл жеткіліксіз екен. Яғни адам өз ішінен рухани көтерілген кезде, адам өзінің ішінен рухани бір күш тапқан кезде ешкімнен де ештеңе сұрамайды. Өйткені адам өзінің ертеңгі өмірде өзі жауапты. Сондықтан да біздің рухани адамгершілік бағдарламасы, өзін өзі тану бағдарламасы осыған құрылған. Қайткенде мен өзім лайықты өмір сүре аламын. Қайткенде адам деген атыма лайықты өмір сүремін. Яғни өзім ертең осы Ұланбайтақ қазақ жерін қайткенде жаңағы ұлағатты ұрпаққа кенелтемін. Және осы тек қана Қазақстан республикасы емес, ертең бүкіл әлемнің азаматы болады. Сол әлемімізді тыныш күйінде салауатты қалай өмір сүре аламын деген мәселені көтеру мақсатында біздің осы бағдарлама 5 жыл көлемінде қазір мектепте жұмыс істеп келе жатыр. Жоба жасаушыларда әрдайым ізденіс үстінде. Бұл жаңа пән болғандықтан бұнда өзгерістердің енуі, бұндағы әдіс-тәсілдердің жаңаруы бұл өте жаңа құптарлық дүние және заңды дүние. Өзін-өзі тану пәні бұрындары шаттық шеңберімен басталса, енді бұл кезең тыныштық сәті деп аталады. Қазір біз орманға серуенге шығамыз. Өзіңіздің сынып есігіне қарай беттеп, есікті ашқаныңызды, дәлізден өтіп далаға шыққаныңызды елестетіңіз. Таза ауаны жұтып, шашыңызды желбіретіп, желдің лебі бетіңізді сәл-пәл қыздырғанын, күн сәулесін сезініңіз. Орманға қарай жүре бастаңыз. Келе жатқанда абай болыңыз. Жәндіктерді басып кетпеңіз. Бір минут тоқтап, айналаға көз салыңыз. Табиғаттың әсемдігі мен балғындығын сезініңіз. Өзін-өзі тану сабағы бұрындары біздерде шаттық шеңберінен басталушы еді. Қазір бұл тыныштық сәтімен басталады. Тыныштық сәтінің бізге өте ұнайтыны, балалар бірінші өздері сергіп алады, ойларын тынықтап алады, өздеріне деген бір сүйіспеншілік туады да, жүректерінде, денелерінде тыныштық болады. Сол тыныштық болғаннан кейін біз ары қарай сабағымызды жалғастыра береміз. Сара Алпыс қызының бастамасымен жүзеге асқан өзін-өзі тану пәнінде міндетті түрде сол күнгі тақырыпқа сәйкес әңгіме оқылып талқыланады. Мұның өзі оқушының не студенттің өз пікірін айтып, ойын жеткізуге көмектеспек. Ертеде бір Сүлейман ол бүкіл тірі жанның тілін біледі екен. Ол осы бір жер қураған жерді тазартпақ болып, бүкіл жан-жануарларды жинап айтады. Сендер бұл жерді босатындар.
мен бұл жерді тазартамын, сондықтан бұл жерге өрт жіберемін дейді. Бүкіл жан-жануарлар бәрі жиналып, жаңағы жерден босатып, жан-жаққа тарап кетеді. Содан Сүлейман жерге от жіберіп, жерін бәрі өртеніп болғанда бір аңырсыған дыбыс шығады. Енді бұл не қылған дыбыс деп, жоғарыдан төмен қараса, бір жартылай күйіп қалған жылан жатыр дейді. Сонда айтады жыланға, сен не, мен ескертуімді естімедің ба? Әлде сен бұл жерден кетіп үлгермедің ба? Не себеп болды? Деген кезде жылан былай деген екен. Жоқ, бұл менің жеті атамның тұрған жері. Бұл менің отаным, туған жерім. Сондықтан мен бұл жерден жорғалап кете алмадым деген екен. Енді бұл жерде мен сіздерден сұрағым келіп отыр, жыланның әрекеті қалай? Бұл әңгімеде мен жақсы әсер алдым деп ойлаймын. Айтады ғой, туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас. Әрбір тірі жан дүниеге келгеннен кейін өз атамекеніне бейімделеді. Сол жыланның кетпеу себебі де мен сол себепті деп ойлаймын. Яғни осы жылан айтады ғой қазақта отан оттандастық дейді. Осы отан, яғни біз өзіміздің туып өскен мекенімізді ешқашан да басқа отанға кетіп қалып өз отанымызды сатпаймыз деп ойлаймын. Себебі отанның да патриоттық сезімі, яғни отанына деген сүйіспеншілігі, ынтымақтастығы, яғни отанын қатты жақсы көретінін байқап отырмыз, иә қыздар. Осы байқағандықтан, яғни бәрімізде де осындай патриоттық сезім, яғни сүйіспеншілік отанына деген бар деп ойлаймын қыздар сіздерде де. Сондай-ақ сол күнгі тақырып баланың есінде ұзақ сақталып қалу үшін интербелсенді тақта арқылы бейнероликтер көрсетіледі. Тоқтат бер-берші! Тоқтат беру саған қиын болды ма? Мен сенің көңіліне тисем, кешір мені. Өзім ойнай алмаған соң, сендерге қарап отқаным ғой. Менің атым Азамат, ал сенің атың ғой? Ибрахим. Атың әдем екен, ұлы Абайдың есімі ғой? Я, сөз. Өзім ойнай алмаған соң, сендерге қарап отқаным ғой. Мен әлетіңді жақсы көремін. Жақсы балар, олайша ой білсекші, біз берілген үзіндіде не көрдік? Ал дәйек сөз ұлтымыздың ұлы ғалымдары мен ақын жазушыларының озық ойларынан немесе халқымыздың қазыналы мақал мәтелдерінен алынады. Мен осы Мұхтар Әуезовтің дәйек сөзі қыл өтпестей татулықты бір ашуға сатпайық дегенде, біз осы бір кішкентай нәрсеге ашуға бой алдырып, үлкен нәрсе қылып жүреміз. Негізінде бұл түйме дейді, түйеде қылған мен бірдей тең. Негізінде менің ойымша, біз осы кішкентай нәрсеге бола үлкен нәрсеге бой алдырмауыз керек деп түсінемін. Кешіріммен келісімді орнатуымыз керек деп түсінемін. Мен осы дәйек сөзді былай түсінемін. Мысал үшін өмірде көп адам досын сатып кетеді. Ашуға көбінесе ашуға боялдырып, досын ренжітіп алады. Сондықтан сабырлы болу керек. Мен Жұлдыз бен Гүлшаттың сөзіне толықтай келісемін. Оның себебі екі дос ұрсысып қалса, кешірім білу керек. Мысалы, мен бір баламен ұрсысып қалдым. Ол бірінші бастаса да, мен сабырлы болып, одан кешірім сұрауым керек деп ойлаймын. Міне, бәрі айтып кеткендей, түйме дейді, түйдей қылуға болмайды. Ештен кеш жақсы. Бәрі кеш болмай тұрғанда, бәрі ренжіп қалмай тұрғанда кешірім сұрау керек. Себебі кешірім сұрамаса, ол саған одан ары ренжиді. Ол менен кешірім сұрамады деп те, одан сайын ренжу мүмкін. Сен оған кешірім сұрауға тырысқанда, ол сені тіпті тыңдамауы да мүмкін. Сондықтан да кешірімнің өзінде уақытында сұрай білу керек. Өзін ұстану пәніндегі аса маңызды сәттің бірі шығармашылық кезең. Мұнда әрбір баланың жүрек түбінде жатқан ойы, қиялы ескеріліп, оның дарыны байқалады. Баласы. Осы
ата-ананың ұрпағын жалғастыратын бұл балалар, бұл біздерміз. Ал Аружан? Апа, мен бұл суретті кішкене өлең шумақтарымен қорытындағым келіп тұр. Ай, тамаша. Отбасыдан басталар, отанға деген махаббат. Кішкентай ғана отан ғой, отбасы деген ғаламат. Үйінде көрген тәрбие, көмектесер өскенде, елін сүйген ұланнан шығады үлкен азамат. Ой, рахмет. Қандай тамаша суреттерін қорғап отыр. Тамаша біріншісі отыра қойынды. Рахмет, Аружан. Екінші топқа біз өлең шығарып бергенбіз, иә, отбасына байланысты. Кәнекей, кім оқиды? Екеуің ғана оқисыңдар, иә, топтың атынан. Ал Сымбат оқи ғой. Менің отбасым. Менің отбасым ең бақытты сәттерім. Осы өмірде тілегім бар тілейтін. Ол тілегім отбасымның бақыты. Отбасым менің жүрегімде әрқашан. Ой, тамаша, рахмет. Ал Айтуған. Отбасы. Әкем, анам, бауырларым, жанұям. Олар менің асқар тауым, кең дарием. Бұл өмірде отанымды сүйуде, отбасынан басталады әрқашан. Отбасы ол әр адамның тірегі, күш қуаты жанға сая нұр еді. Асылдардың ең асылы отбасы, әр пенденің кеудедегі жүрегі. Балалардың мұндай шығармашылық қабілеті бізді де таңғалдырды. Мен бұл өлеңді өзім шығардым. Бізге апайлар топтық жұмыс болғанда көп тапсырма береді. Сол тапсырмада біз шығармашылық жұмыста осындай өлеңдер тақпақта шығарамыз. Өзіне ұстану пәнінде мен бұл әнді өлеңді бауырларыма, отбасыма арнап шығардым. Менің шығарғаным себебі мен өскенде ақын болғым келеді. Құлақтан кіріп бойдалар әсем ән мен тәтті күй демекші. Тақырыпқа байланысты таңдалған ән оқушыларды бір сергітіп қана қоймай, баланың музыкаға деген сүйіспеншілігін оятуға сеп болмақ. Ал музыкаға жақын баланың жүрегі нәзік, сұлулыққа құмар, қатыгездіктен алыс болатыны анық. Бой сергітіп алайықшы, қанек, дайындаламыз бәріміз. Байқасаңыздар, пәннің негізгі мақсаты адами құндылықтарды дәріптеп қадірлеу. Жаңа жылда да арымыз бен асыл қасиеттеріміз биік болсын, ағайын. Сіздермен бірге болған Алуа Маханбет, келер аптада амандықпен жүздесейік.